Саламатсыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студияда Назым Дәуіталіқызы. Елімізде жарты жылдан бері 86193 баспана сатылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15,13%-ға аз. Статистика мамандарының мәліметі бойынша өткен айда жеке үйлерге қарағанда пәтерлер екі есе көп сатылған. Бұл жөнінен Алматы көш бастап тұр. Онда бір айда 1790 баспана сатып алынған. Оның 1,5-нан көбі пәтер. Ал 329 жылжымайтын мүлік сатқан Атырау облысы ең соңғы орында тұр. Қазір Елт порталы жариялаған мәлімет бойынша баспана саудасының көлемі бойынша үздік үштікке Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстары кіреді. Ал Маңғыстау және Батыс Қазақстан баспана саудасы төмен өңірлер қатарына жатады. Әлем экономикасына ойыссақ, ақшта өткен айда жұмыссыздық 6,1%-ға төмендеді. Тамызда жұмыс орындарының саны алдыңғаймен салыстырғанда 142 мыңға көбейді. Бұл туралы елдің еңбек министрлігі хабарлап отыр. Сонымен бұл желтоқсаннан бергі ең бәсең өсім болып есептеледі. Блумберг сарапшылары көрсеткіш 230 мың болады деген болжам жасаған еді. Себебі маусымдағы өсім 209 мыңға тең. Еңбек министрлігі мамандары жұмыссыздықтың төмендеуіне бос жүрген жастардың азаю себеп дейді. Ал Федералды резерв жүйесінің 16-17 қыркүйекте өтетін отырысында қаржы несие саясатының бағытын айқындауда ақштағы еңбек нарығының маңызы зор. Жеке секторда өткен айда жұмыс орындары 134 мыңға көбейді. Ал сарапшылар көрсеткіш 214 мың болады деп болжаған еді. Ал Ұлыбританияда жұмыс күшіне деген сұраныс артып барады. Тамыз айында ол 16 жылдағы ең қатты қарқынмен өсті. Көрсеткіш жалақының көтерілуіне себеп болды. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлап отыр. Бос жұмыс орындары индексі өткен айда 68,2 пунктке өсті. Мұндай максимумдық өсім соңғы рет 1998 жылы маусымда болған еді. Ол кезде көрсеткіш 68 пункт болды. Ал сарапшылар бұл жаңалықтың жағымсыз тұстарын да атап өтті. Мәселен, жалақының өсуіне байланысты Англия банкі жуық арада негізгі пайыздық мөлшерлемені қымбаттатуы мүмкін. Жақында аталған қаржы құрылымы мөлшерлемені 0,15% қалпында қалдырған еді. Бұл көрсеткіш 2009 жылдың наурызынан бері сақталып келеді. Жапония үкіметі сәуірдегі тұтынушы салығының қымбаттауынан есеңгіреген экономикаға қолдау шараларын қолға алмақ. Жағдай күніне мың құбылып тұр. Өзгерістерге қарай жедел әрекет етуге дайын болуымыз керек, дейді елдің қаржы министрі. Нақты айтсақ, үкімет экономикаға қолдау ретінде бюджеттен қосымша қаржы бөлуді қарастырып отыр. Бірақ бұл қолға алар шаралардың бірі ғана. Бізде бірнеше нұсқа бар, дейді министр. Естеріңізге сала кетейік, Жапонияда 2014 жылы сәуірде тұтынушы салығы 5%-дан 8%-ге дейін өскен еді. Сарапшылар келесі жылы бұл салықты 10%-ға қымбаттату жоспары Жапон экономикасын жарға жығады деп болжап отыр. Сондай-ақ Bloomberg сауалнамасына қатысқан сарапшылар Жапон үкіметі бюджет шығынын 3 триллион иенге, яғни 28 миллиард долларға арттырады деген жорамал жасады. Былтыр қазанда билік экономикаға қолдау ретінде 5 триллион иен бөлген еді. Енді Forex Club мәліметтеріне кезек берсек, 5-ші қыркүйек евро мен доллар жұбы 1,2988 деңгейіне дейін қымбаттап, сауданың соңына қарай қайта құлдырады. Сонымен өсім небәрі 0,6%. Валюта жұбының шарықтауына негіз болмады. Ал алтын сәл қымбаттады. Күннің аяғына дейін котировка 0,56%-ға өсіп, 1,268,75 деңгейіне жетті. Сары металға ақштағы еңбек нарығындағы әлсіз мәліметтер қолдау болды. Құрылған жаңа жұмыс орындары болжанғаннан әлдеқайда төмен болып шықты. Brent маркалы мұнай 100,16, 103,13 аралығында құбылып, одан асып түсуге еш негіз таппады. Аптаның соңғы жұмыс күні котировкалар аталған аралықта тек 0,9%-ға төмендеді. Ал бүгін евро мен доллардың арзандауына Еуропорталық банкінің кешімі ықпал етіп отыр. Сондықтан жақын күндері оның 1,2900 деңгейіне дейін құлдырауы ғажап емес. Евро жағдайына әсер ететін макроэкономикалық статистиканың дүйсенбіде болмауы да жұпқа пайда әкелмейді. Украинадағы шиеленістің басылуы әрине алтынға жағымсыз әсер етті. Жұма күнгі мәліметтер күткеннен де нашар болды. Яғни Федералды резерв жүйесі қатаңдату шараларын әзірге қолға алмайды деп үміттенуге болады. Сондықтан сары метал 1,275,9%-дан бастап өсу ықтимал. Brent маркалы мұнайдың котировкалары аса өзгеріске ұшырамауы мүмкін. Әзірге айтарымыз осы. Хабарымызды 24kz сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.